Бүгін Қарағанды облысында 3 жасар баланы өлтірді деп айыпталған Игентай Сопыжановқа қатысты сот үкімі шықты. Қылмыскер өмір бойы бас бостандығынан айырылды. Мұндай жазаны мемлекеттік айыпталушы мен қаза болған баланың анасы сұраған болатын. Сот отырыстары алқа билердің қатысуымен өтті. Толығырақ тілші жалғастырады. Игентай Сопыжанов, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің кәмелетке толмағанды ұрлау, адамды кепілге алу және адам өлтіру баптары бойынша қамауға алынып, 5 ай бойы тергеу сараптамалардан өтті. Оның жасаған қылмысы толыққанды дәлелденді. Өмір бойы бас бостандығынан айырылудан бөлек Сопыжанов баланың анасына 5 миллион теңге көлемінде өтемақы төлейтін болды. Өмір бойы бас бостандығынан айыру бұл әділ жаза. Біз ату жазасын сұрайын дегеніміз, бірақ бұл жазамен оңай құтылып кететінін ойладық. Моральдық өтемақы туралы арыз жаздық. Оған да себеп бар. Ол түрмеде мемлекеттің ақшасын жеп, тыныш ұйықтамауы керек. Еңбекке салынып, өмірде ештеңе оңайлықпен келмейтінін түсіну қажет. Мемлекеттік айыптаушының айтуынша, Игентай Сопыжанов сәбиді өлтіргенде аса қатыгездік танытқан. Сот отырысында прокурор сотталушыны өмір бойы бас бостандығынан айырып, жазасын қатаң қауіпсіздік режиміндегі колонияда өтеуі керектігін алға тартқан болатын. Бұл ұсыныс қанағаттандырылды. Айта кету керек, Игентай Сопыжанов сот отырысында өз-өзіне қол жұмсап, алқа билерге қысым көрсеткенде сот үстінде тіркелді. Данное судебное заседание проходило в открытом режиме. Сот отырысы ашық түрде өтті. Сопыжановтың әрекеттерін барлығы көрді. Ол судья мен алқа билерге өз-өзіне қол жұмсап, қысым көрсетті. Бүгін шығарылған сот үкімі заңды күшіне 15 күн ішінде енеді. Игентай Сопыжановтың қорғаушысы жазаны жеңілдету үшін өтініш білдірмек. Естеріңізге сала кетейік, 2019 жылдың 42 айында Қарағанды облысының Шет ауданына қарасты Бұрма ауылында жан түршігерлік оқиға болды. Бұған дейін де кісі қанын арқалап істі болған қылмыскер тапатал түсте ауыл ішінде 3 жасар сәбиді анасының қолынан тартып әкетіп өлтірген болатын. Айнұр Абдиева, Сайлау Елкіп, Қарағанды, хабар 24.